Ассалаумағалейкум, боксер жанкерлер. Сүлеймен Промоушн YouTube каналының көрермендері. Арнамызға қош келдіңіздер. Сіздермен сүйінші жаңалықпен бөліскіміз келеді. Біздің талантты боксшымыз Евгений Павлов кезекті жекпе-жегінде жеңіске жетті. Ашып айтсақ, бүгін яғни 16 қазан күні Мексиканың Тихуана қаласында бокс кеші өтті. Казино Кален аренасында ұйымдастырылған шарада боксшымыз Евгений Павлов қарсыласы мексикалық Хесус Гомес Кинтананы уақытынан бұрын 5-ші раундта техникалық нокаутпен жеңді. Бұл спортшымыздың 8-ші кездесуіндегі 6-шы нокауты. Еске сала кетсек, отандасымыз бұл кездесуге тыңғылықты дайындалды. Америка төрінде 6 ай бойы атақты бапкерлермен жаттығу жасады. Спортшымызды мексикалықтар үлкен қошеметпен қарсы алып құрмет көрсетті. Өз кезегінде Евгений тыңғылықты дайындығы мен жеңіске деген жігерінің нәтижесінде жекпе-жекте қарсыласын техникалық нокаутқа жіберді. Яғни 8 раундтық кездесудің 5-ші раундына қарсыласы шығудан бас тартты. Осылайша жеңілуді білмейтін спортшымыз Евгений Павлов кезекті жеңісіне қол жеткізді. Евгений Павловтың айтуынша, кездесу оңайға соқпаған. Қарсыласы тәжірибелі әрі кәсіпқой боксты ертерек бастаған. Осыған қарамастан отандасымыз көк туымызды Мексика төрінде желбіретті. Ол өз жеңісін қазақстандықтарға арнайды. Евгений барлық қолдаушыларына алғыс білдірді. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Вот закончился поединок. Бой прошел отлично. Бой продлился 5 раундов. На 6-й раунд соперник уже не вышел. Почему, я не скажу, но они, наверное, с тренером во время отдыха приняли такое решение, отказались выходить на 6-й раунд по сопернику. Хочу сказать, что соперник крепкий, хороший, опытный, выносливый. Я думаю, мы показали отличный бой, показали хороший уровень бокса. Подготовка прошла отлично. Мы готовились в городе Сан-Диего, в зале Канело под руководством Эдди Реноса и Каната Урагбаева. Хочу выразить огромную благодарность всему Казахстану за поддержку, что болели, переживали. Хочу выразить еще огромную благодарность Сулеймен Промоушн Федерации, Ибрагим Ага, за то, что вот тоже нам даете такую вот возможность готовиться, тренироваться. Финансирование, спонсирование, доктора, массажисты, все это. Огромное спасибо, Рахмет. Казахстан, Алға. Құрметті көрермендер, осымен біздің арнамыздың кезекті саны аяқталды. Жеңіс құтты болсын, назарларыңызға рахмет. Біз әр сәтті қалт жібермей сіздермен бөлісіп отырамыз. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар. Ол үшін арнамызға тіркеліп лайк басып кетіңіз. Ендеше, келесі кездескенше.